соңғы кезде автокөлік ұрлау жайттері жиі орын алуда. Такси жүргізушілері қылмыскерлердің құрбаны болған оқиғаларда аз емес. Автокөлікке жайғасқан қылмыскерлер жүргізушінің сеніне кіріп алып, алдын ала жоспарлаған жұмыстарына кіріседі. Көлік тоқтат. Бүгінгі тақырып автокөлік ұрлығы жайында болмақ. Автокөлік ұрлығы біздің өңірде ғана емес, Қазақстан бойынша үлкен проблемаға айналып отыр. Ішкі істер министрлігі мәліметіне сүйенсек, 2011 жылы Қазақстанда 3976 автокөлік ұрланған. Бұл ресми тіркелгені. Тәртіп сақшыларымен жүргізілген шара негізінде осы қылмыстардың 2710-ы ұзаққа созылмай ашылған. Жәбірленушілердің 2963-іне темір тұлпарлары қайтарылған. Осы тұрғыда Ішкі істер министрлігінің жол көлік комитеті республикамызда ең көп ұрланатын көліктерді саралаған. Алдыңғы қатарда ВАЗ маркалы ресей көліктері тұр. Кейінгі орында Мазда, ал үшінші кезекте немістің Мерседес маркалы көліктері. Қызықтысы сол автокөлік жаулары жаңа модельді Lexus-терде ұрлауда қиналмайды екен. Мұндайда сақтық үшін жасалған қауіпсіздік құралдары да қылмыскерлерге тосқауыл бола алмайтын көрінеді. Бірақ арасында қымбат көліктерді оталдыра алмай тастап кеткен жағдайларда кездескен. Қазақстанда алдыңғы жылы көлік ұрлаған 1661 жеке тұлға қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Дегенмен мұнымен ұрланып жатқан көліктердің саны азаяр емес. Көліктерінен айырылып қалған азаматтардың басым бөлігі Алматы облысында тіркеліп отыр. Оңтүстік Қазақстан облысы бұл ретте 5-ші орында келеді. Шымкентте де проблема өзекті. Дәлелдерді көрсеткіштен бастайық. Мәселен, 2010 жылы 73 жерлесіміз автокөліктерінен айырылған. Ал 2011 жылы бұл сандық мәлімет 69.9%-ға өсіпті. 2011 жылы 124 темір тұлпар қолда болған. Естеріңізде болса, өңірімізде 2010 жылдың аяғында көлік ұрлығымен айналысып келген қылмыстық топ құрықталған еді. Олар 30-ға жуық автокөліктерді заңсыз айдап кеткен деген айып тағылды. Сол кезде полицейлер 20 темір тұлпарды тауып, тәркілеп иелеріне қайтарған болатын. Бұл қылмыстық топты 40 жастағы азамат басқарған. Ол бұрын да сотты болған. Бұл қылмыстық топ көліктерді таңдамай алып кете берген. Куәгерлердің көзі түспейтін жер болса болғаны сол сәтті жібермей пайдаланып отырған. Негізінде тәжірибелі ұрылар көлікті 3-10 минут аралығында айдап кетеді екен. Біраз уақыт осы іске машыққандар көлік ұрлығының нағыз шеберлеріне айналған. Себірде машинамен бардық, күшеміз бағалай түшеміз. Мен машинада ұйықтадым артында. Осыларда жеңгейді, осыларда бір машинада жақсы соны аламыз қазір. Сөйтті мен машина ішінде ұйықтап отырған тұрмын. Бірақ та бағаларға жүгіріп келді, алдан алып кеттік деп. Отырдық машинамен. Ол шапағат жақпен шығып кетті. Сосын ана ағайын үйіне Мерседес кіргізіп едік. Машинасын қорасына кіргізіп, нұр жағына қойып қойдық, астына қойды. Сөйтті де басқа нөмір салдық, осы 411. Жамбылск. Сөйтті де мені рөлге отырып, Жаңақорғанға дейін апардым. Ұрланған көлікті құжаттандыру барысында қиындықтар туындап, қылмыскерлер тығырыққа тіреледі. Бірақ дәл осы ұсталған топ ол жағында реттеп отырған. Керек десеңіз, кейбір көліктердің құжаттарын жасап, базарларға саудаға шығарған. Оларда май қызметкерлерді тоқтатқан тұстар аз емес. Алайда ұрлық жасағаныңды білдірмеуге тырыссаң, белгі беріп қоймасаң, болды деп ұсталған азамат тіпті әдісімен де бөлісті. Обычно гаишники на номер машины только смотрят фамилию и доверенность, там техосмотр.
А цвет двигатель машины, они это их не интересовал. Ну, мы эти номера ставили, ехали. Біздің азаматтар көлікті кем дегенде 3 минут ішінде ұрласа, шетелдік фильмдердің бірінде 60 секундта көлікті заңсыз айдап кетуге болатыны суреттелген. По машинам! 12 часов до истечения срока. Ең жеңіл ашылатын автокөлік ВАЗ көлігі екен. Айтарлықтай құралда қажет етпейді. Көлік ұрлаушылар ескі автокөлікті ұрықтайды. Өйткені құжатсыз көлікті сатуға келгенде олар тығырыққа тіреледі. Дәл солар үшін ең оңай тәсіл көлікті бөлшектеп сату. Бұл тұста да, бірақ таныс ұста керек. Базарға барсаңыз, темір тұлпарлардың түрлі бөлшектерін қиналмай тауып аласыз. Қозғалтқыштардың да таңдауы кең. Мүмкіндік баршылық. Біздің түсіру топ жасырын камерамен базар қатарларында аралап қайтты. Қандай, 1-де 8 ба? 8, иә. 1.8 болды, моно ғой, моно. Моно ғой, иә. Мотор керек пе сіздерге? Мотор целиком керек. Целиком. Целиком қанша болады? Моносымен бірге ба? Монос бірге и бөлек қанша болады? Бөлек 40 болады. А документы есть, наверное? Есть. Да? Учетным шарлан, да? Учет. Құқық қорғаушылар бөлшек сату базарлары біздің бақылауымызда дейді. Арнай жұмыстары барысында қай сауда орны кімге тиесілі екенін анықтайтын тізімде жасалған. Обычно преступник совершает преступление, угон автомашину, что он может сделать? Он его продать, его дальше ему тяжело. Он ищет, значит, покупателя на него. А покупатели у нас на старую машину только кто по запчасти, да. Его никто не переоформит, его никто не перебьет его. Поэтому, как говорится, да, вариант, да, по запчастям разобрать, продать его. Шымкентте 2 күнде бір автокөлік ұрланады. Мәселен, жыл басталмай жатып, қаланың өзінде 30 автокөлік қолды болған. Осы қылмыстардың 14-ті бүгінде ашылып үлгерді. Өкінішке орай, 16 қылмыс әлі анықталған жоқ. Жарыланған рақымшылық заң аясында бостандыққа шыққандар да осы көрсеткіштің азаймай отырғанына себеп дейді сақшылар. Если встречное заявление пишет потерпевший, однозначно с примирением сторон будет дело прекращено. Тот преступник может еще раз повторить сделать. Естественно, да. Потому что согласно амнистии, многие преступники сейчас находятся на воле, да. Поэтому сейчас многие преступники, вот мы уже не первый случай задержим. Повторно же их же, да. Көлік көрсе, оңай олжаға тап болғанына қуанатын қылмыскерлердің ең үйреншікті жеңіл құрбаны такси жүргізушілері. Жолаушы тасымалдап, нәпақы тауып жүргендер үшін бұл айтарлықтай қауіп. Басамандығын ойлап, үйреншікті жұмысын тастайын десе, нақты жұмыс жоқ. Отбасын бағып қағу керек. Соңғы кезде такси жүргізушілер шабуыл жиі жасалуда. 2012 жылдың ақпан айында таксопарк жүргізушінің біріне шабуыл жасалды. Группа сразу же выехала, среагировала на происшествие. Оперативно было установлено, что автомашина находится в настоящее время в Кайтпасе, микрорайон Кайтпас. Екі жігіт тастанды карьер маңына жеткенде жүргізушіге қол жұмсайды. Оның қол аяғын байлап, көліктің жүк салғышына тастайды. Абырой болғандай такси жүргізушісі дабыл түймесін басып үлгереді. Соның арқасында сақшылар қылмыстың ізін суытпай қарақшыларды құрықтады.
Ұсталғандар 1990 және 1994 жылғы жастар. Мы сели, короче, поехали в этот Кайпас 2. От Мечеда чуть дальше. И там мы постояли, короче, и сзади друг подъезжал. Сзади душил, короче, душить начал. И он друг мой вытащил, говорит, друг вытащил, говорит, давай скотч вот, короче, завяжи туда скотч, короче. И друга скотч. Потом друг, короче, на скотч это сделал, друг, короче, я багажник открыл, друг, короче, его, короче, багажник, короче. И все, этим же машину завалил. Уже когда до Хайпаса доехали, я сзади приобнял, и вот этот Мурат начал... Кого ты там сзади приобнял? Водителя. Такси. Душить начал, да? Ну, со стороны рук приобнял. Uh-huh. И поэтому оружие мы не взяли, просто пошли голыми руками. Такси жүргізушілерінің қара жамылған жайттері де аз емес. Көлікке бола адам өлтірген үш азаматты жақында қолға түсті. Араларында жасы 19-ға енді толған жас жігіт те бар. Бұл шабуыл үстіміздегі жылдың 28 ақпан күні тіркелген. Түнгі сағат 2-лер шамасында қылмыстық топ көлік іздеп көшеге шыққан. Олардың көзіне Hyundai Sonata автокөлігі түседі. Сол көлікке жолаушы ретінде жайғасып алған соң жүргізушінің мойнына жіп салады. Оказан таксист алып 11 микроонға апарып соқты. Ана удыша тетіп оны да. Сосын анаға Ленгір жаққа апарып соқтады, мостан тастап. Осяқ келді. Осяқта уже ұстап отыр. Водитель тоқтады, мен резко артына жіп тастадым, алдына жіп тастадым да и тарттым. Тоқтады, сонымен болады артынан удоқтымен қалқандар да. Сосын мен екі-үш рет ұрдымның арасынан отырмын, мен жанымда отырмын ғой. Руслан төмен түсті да ары қарай барып, шофер жағынан барды да былай айналып, бір кірпішті алып басынан ұрдымның арасынан. Одан кейін ол кірпішті маған берді, мен не анан ұрдым. Одан кейін мен Болатқа бердім, Болаттың арасына ұрды да сол кезде талды ол, басы жарылды. Ендігі мақсат жүргізушінің денесінен құтылу. Күдіктілер жәбірленушіні көпірден өзенге тастап жібереді. 44 жастағы жергілікті азаматша арызданған. Ол өз арызында оның күйеуі Hyundai Sonata 5 жеке автокөлігімен үйінен белгісіз жаққа шығып қайта оралмағанын көрсеткен. Жатақханаға дейін апарып салуын сұранған. Өздерінің белгіленген жерлеріне жеткеннен кейін жүргізушінің мойнына жіп салып, оның басына доғал затпен ұрып, оның есінен танғанын көріп, оны автокөліктің артқы жүксалғышына салып, оңтүстік Қазақстан облысының Төлеби ауданына барып, сол жердегі көпірден өзенге қарай денені лақтырып жіберген. Қылмыскерлер адам өлтіріп ұрлаған көліктерін 300 мың теңгеге бағалап сатпақ болған. Бүгінде ұсталғандар қамауда. Олардың үстінен кісі өлтіру бойынша қылмыстық іс қозғалды. Алайда көлік ұрлығын жасап қолға түскендерге жаза қолдану барысында да күрделі түйткілер көп. Мәселен, келісім жасау арқылы арнайы бап негізінде жасалған қылмыс басқа сипат алуы ғажап емес. Біздікі максимальный жаза ол 3 жылға дейін бас бостандығынан айыру қолданылады. Ал Өзбекстан елінде 3 жылдан 5 жылға дейін. Ол жерде альтернативті жаза қолданылмайды. Бізде мысалға немесе 3 жылға дейін бас бостандығын шектеу жазасы қолданылады, не болмаса 500-ден 2000 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Оларда ондай жоқ, айыппұл салынбайды. Ол жерде тек қана бас бостандығынан айыру жазасы қолданылады. Yeah.
Жалпы осы жылы қылмыстардың алдын алу мақсатында облыс бюджетінен 9 миллиард теңге ақша бөлінді. Ішкі істер департаментінің басшысы журналистермен өткізген брифингде алдағы уақытта жұмысты жандандыруға тырысатынын нақтылады. Көлік ұрлығын азайтуға өз алдына құрылған бөлек жоспар да бар. Если вокруг города Шымкент будет установлено 6 блокпостов с круглосуточным дежурством, если эти блокпосты будут обеспечены как с оформлением в таможне, не выплаты, значит, штрафных санкций, страховым полюсом или тем более находится в угоне, то этот шлагбаум будет автоматически закрываться перед этим водителем. Я надеюсь, что эти блокпосты мы создадим. Аким нас поддержит, министру внесем предложение, и выделим эти 72 единицы штаты, будут к концу года реалии для нашего города Шымкента. Көліктер көбіне екі жағдайда ұрланады. Біріншіден, көлікке ұрлыққа қарсы құрал орнатылу керек. Ең болмағанда дыбыс беретін құралдың болғаны дұрыс. Өйткені фактілердің 70% осы құралдардың жоқтығынан көліктер жоғалып кетеді. Екіншіден, көліктер түнде қараусыз қалдырылады. Көп қабатты үйлердің маңында гараждардың жоқтығы осы келеңсіздіктерге тағы бір себеп болып отыр. Қылмыстардың 25% осы себептерден орын алуда. Көлігіңіз өзіңізге қымбат болса, таңертең көлікті оталдырып қойып, шай ішуден аулақ болыңыз. Сондай-ақ, мас халде көлікке жалғыз отырмағаныңыз жөн. Автокөлікті арнайы тұраққа қоюды әдетке айналдырыңыз. Жұмыстан келгенде көлікті іліп кетуді естен шығармаңыз. Соңында дарбазаны жабуды ұмытпағаныңыз абзал. Сақтықта қорлық жоқ. Келесі кездескенше.